Al Nurkisa, әңгіме бастайық бүгінде. Кеше қамшы туралы біраз айттық қой. Енді ақ жаулық туралы айтсақ қалай болады? Өте жөн, ақ жаулықты қадір-қасиетін айтып кетейік. Я кеше біраз қамшы туралы сөз болды. Ассаламу алейкум, қазақ қасиетті, қазақ халқым, Алла Тағала жақсылықтан нәсіп етсін. Мынау айтады ғой. Қазақ халқы өте таза рухтан жаратылған, сол қазақтың ең бір қасиетті киесі ақ жаулық болып келеді. Енді ақ жаулықтың қадір қасиетін айтып кетейік. Бұл алғы ақ жаулық әлімжақтан келе жатқан, анамыз қаладан келе жатқан үлкен өте қасиетті киелі сөз ақ жаулық дегеніміз. Ақ жаулықтың бұл мәселеде айтсақ, кезінде біздің ата бабаларымыз ақ жолды сыйлаған, ана жерлеріміздің сол ақ жолдағы бүгінде соны сөз қылайық. Бір айтатын сөз, кешегі біздің өткен өмірде бабаларымыз ақ жолды сыйлаған, оның мынау тектілі болған қазақта сөз бар. Әйелдің басынан ақ жол кетсе ары кетер, ары кетеді, әйелдің басынан ақ жол кетсе еркегін ұмытады үйіндегі деген. Және де асқа тағамға шашы түссе үйге келген қонақтың назары түседі деген сондай сөздері бар қазақта. Мұның сөзінде терені бар. Үйдің жаңағыдай тазалық етеді деген сөз бір жағынан қарап отырсаңыздар. Енді мынау кезінде бір жерде дау мәселесі болса, мысалы екі рулы ел жігіттері келісе алмай жатқан кезде үлкен қарт анамыз келіп, мысалы ортаға ақ жаулықты тастаса, ақ жаулықты сыйлап, ешқандай ер азаматтар жаңағы ақ жаулықты аттамай, жаңағы келісім мәміне келген бір бірін тоқтаған. Тоқтаған. Бұл ақ жаулықты сыйлаған да өте керемет сыйлаған. Сол мәселеде мынау қазір қадір қасиетін ақ жаулықты білгенде мынау кезінде жас келін үйге түскен кезде басын ақ жаулық таққан аналарымыз. Ақ жаулықты таққан мәселесі, өйткені мынау жас келін түскен кезде оған бойына жаңағы мейірімділік келсін, аналық рух енсін деп аппақ жаулық таққан, тек ақ келіндер ғана. Ал былайша үйленбеген бойдақ қыздарға кезінде тақай киген, басына бөрік киген, басқа да қызыл жасылды орамалды таққан, ақ жаулықты тек келін болып түскенде таққан екен басына. Ажыратқан ғой солай. Мейірімділіктің несін білдіреді екен ақ жаулық. Ол берекет қой. Енді кезінде шашты қадір тұтқан киесін, шашты келесін киесін. Ол шашты қазақта шауып жүрген келін болып түскеннен кейін, өйткені шаштың киесі жоғалады деген. Мынау қасиетті меңгеру үшін де адам баласы мынау ақ жаулықты сыйлау керек. Ер болсын, әйел болсын, қазір қарасаңыз біздің осы ақ жаулықтың қадірін енді түсініп, осы ата жолымен игеріп келе жатыр халық. Біз осы келген халыққа ата жолына қасиеттің некелі болса ақ жаулыққа байланысты деген ананың қадірі, ананың жаңағы мейірімділігі. Осы кешегі мынау құнанбай абай аталарымызды аналары кешегі дәретсіз және де жаулықсыз емізбеген. Өйткені қазіргі жағдайды қарасаңыз, жаулықты жаланбас емізеді, жаулықсыз емізеді балдарын. Ол анау ананың бойында баршы қаршы қара қуат, балаға енді баланың ділі қатып кетеді, қатайып кетеді. Сондықтан анаға деген жаны ашымайтын болады баланың. Сондай мәселе. Ана ашық шаштан шығады ғой қара қуаттар. Иә, қара қуат шығады. Өйткені мынау бір тал шаштың өзі жаңа қара күшке жаңа ақпарат бере отырады. Сондықтан шашты тығып жүре керек. Жаңа айтып отырмын ғой, асқа түскен жаңағы шаш не болады? Әрине адамның бойына ауру таратады бұл. Енді сол мәселеде бүгін мынау ақ жаулықты айтып жатырмық қой. Енді кешегі Қобыланды батырдың заманында да айтқан ғой, тұлымды құл қылып деп жаңағы мынау әйел заттарын кешегі бауыржан момышұлымыз айтқан кезінде ертеректе әйелдер мынадай бір айыпты болса қос бұрын кесіп тастайды екен.
Қашы кесіп тұрған қоспырантын көрдіңіздер ма? Сонда айыптыңыз солай өтеген нелерін. Енді қазір ақ жаулықты сол біз қадір тұту үшін осыны қазір мәселені көтеріп жатырып. Тағын айтасыз, қандай сұрағыңыз бар? Онда былай айтайық. Қазіргі бүгінгі таңда біздің қоғамда осы ақ жаулықты мәселесі қалай шешіліп жатыр? Көзқарастары қалай? Әр топтар бар ғой бізде қазір. Өкімет, билік деп айтуға болады. Айтып кетейін, дін тұрғысын айтып кетейін. Айтады, ескілікте сөз бар. Басында жаулық жоқ әйелдің иманы 40 қадам жүреді деген алыс деп. Көрдіңіз ба? Бұл әйелдің жаңғы иманына сызығын білдіреді. Арсыздығын, ұятсыздығын білдіреді. Енді бұл қазіргі жағдайда біздің қоғамда өте қиын болып тұр. Мысалы мынау көршілес Түркменстан мемлекетін алсақ, онда мынау қай орында болсын жаулықсыз жүрмейді, бас киім жүреді, бас киіммен, орамалмен, жаулықпен жүреді әйелдері. Ал Арабияда, басқа мемлекеттерде, мұсылман мемлекеттерінде мынау көшеде жүрген полицейлердің өзі басына жаулық тағады. Мынау Өзбекстанның қазір өзінде, Өзбекстанда қазір рұқсат беріп жатыр бұл жайында. Жаулықсыз жұмысқа келмеңдер деп жатыр. Көрдіңіз бе, қандай керемет. Енді бұл жағдайды қарап отырсаңыз, қазір енді бізге мынау кеше мұғалім бір апайлар бар, сосын мынау органда істейтін кісілер бар, солар қиналып жүр. Біз жауап таққымыз келеді, бірақ бізге рұқсат бермей жатыр. Рұқсат бермей жатыр, иә. Мынау өте бізге мынау қайғы қасірет біз үшін мынау. Иә. Неге рұқсат бермейді? Онда тұрған не бар мысалы? Басында бұл қайда үлкен мәселен соны. Мына мектепте де солай болып жатыр ғой. Мектепте де сол мұғалімдер қиналып жүр. Иә. Жаңғы балалар үйде де солай тақтырмайды екен. Осы мәселені көтерсе, мынау отырған діни басқармадағы имамдар осы мәселені көтерсе, шариғатта бұл жазылған ғой. Әрине, әрине. Алланың бірінші үкімі сол. Әйел заты әуреттерін жапсын деген. Соны осы сөзді қозғаса деген менде жаңа не бар? Тілек, тілек. Иә, тілек бар. Айтатын жағдай осы міне. Қазіргі жағдайда осыны қолға алса. Негізі дұрыс қой, мына көрші мемлекеттер, мұсылмандары осыны қолға алып, үкіметтік дәреже, билік дәрежесінде шешіп жатыр. Солай ғой? Иә, қазір шешіліп жатыр. Өйткені үкімет басында патшалары ол кісілердің қазір сондай жағдайда иманға келіп, халықты қайта қолдап жатыр, рахымдай. Иә, иә. Сондықтан бізде осы мәселені үкімет басында олар мынау имамдар қарап қадағаласа. Иә, иә, иә. Бізде сол жаңа қазақилықты мынау дәстүрді көтеріп осы қасиетті некенің мынау қадірін некенің халыққа мынау осының бәрін жеткізу керек. Қазір енді мынау тоқбөре ағамыз осыны бізге бастап жатыр ғой. Алла қаласа осыны енді біз дәріптейміз деп. Енді Алла аманшылығын берсін. Жалпы қоғамда аздаған бетбұрыс бар, ұғыныс бар сияқты. Қазір өте керемет біздің ата жолдықтардың бәрі қазір жаулықтың екенін, кимешектің екенін соның қазір бәрін қолға алып жатыр. Осы мәселеде енді бүгін тақырып қозғап отырып, келешекте Алла бұйыртса біздің мынау жас буындарымыз, қазақтың жас келін қыздары сосын әрі қарай алып дамытса деп. Өйткені кейде мынау көліктерде қоғамдық біреуді үйіне барып қалсаңыз 60-тағы 70-тегі қарт аналарымыз жалынбасып отырады. Кейде өзің ыңғайсызданасыз, не болып бара жатырмыз біз деп. Көрдіңіз бе қандай қиын жағдайда тұр қазір. Осыны біз қолға алсақ, Алла тағала бізге мейірім түсіріп, халық қазақ халқы әрі қарай көтеріледі. Дұрыс. Енді осыны енді тақырыпта осы көтеріліп жатыр ғой. Осыны да көріп мемлекеттік органдағы адамдар көріп бір дұрыс шешім қабылдайды деп осыған үміт артайық та. Әрине, олар да сол қазақтың балалары, олар да сол анадан шыққан, ақшауыр таққан. Соны біз үміт артып осы отбасында әрбір шаңырақтың басында ақшаулық болса, аналарымызда әр отбасында ерлерімізде қолында қамшысы болса, ер қанаты қамшы деген, сол сияқты мынау әйелдің ар ұяты ақжаулығында деген. Дұрыс. Ал бүгінгі осымен аяқтайық, иә. Жарайды, жақсы. Бабаның кесенесі. Халық келіп жатыр мұнда.
turistik turizmin josparımın kalay bolsa sol kelgen. Thank you.